Ассаламу алейкум, Қазспорт арнасының телекөрермендері, ардақты ағайын, біздің арнаңыздарыңызға футзалдан Қазақстан чемпионатын көрсетілім жалғастырады. Бұл Алматы облысы Қарасай ауданы Нұраман спорт кешені және жартылай финалдық матчтар батыс қазақстандық дерби Ақтөбе мен Атырау командалары арасындағы кездесу. Міне бестік назарларыңызда 24-ші номерде Синезио, 7-ші номерде Болат Сарбасов, 8-ші номерде Жақсыл Ғамандосов, 9-ші номерде Нұрхан Байзақ, 10-ші номерде Талап Есениязов, 1-ші номерде Далтын, 17-ші номерде Нұрсұлтан Мадиев, 18-ші номерде Жомарт Тоқаев, 5-ші номерде Ажмұхан Жұмахмет және 13-ші номерде Абылай Ералы өнер көрсетеді. Команданың бас бапкері Биро Жаде, Жақсылық Байсариев және Райымбек Қауанов секілді, Уэлбер секілді азаматтар бұл бапкерлік штабында бар екенде айта кетейік. Ал Ақтөбе командасы міне назарларыңызда Салават Байралиев бастаған жігіттер 16-ші номерде бұл қақпашы өнер көрсетеді. 4-ші номерде Арнольд Кнауп, 12-ші номерде Део, 14-ші номерде Витау, 18-ші номерде Эли Нилсон, 2-ші номерде Қайрат Иманалин, 5-ші номерде Аршат Сатжан, 7-ші номерде Асхат Көлбаев, 9-ші номерде Бекжан Дәулетов, 10-ші номерде Нұрбек Қарағұлов, 13-ші номерде Дмитрий Клочко, 17-ші номерде Әлішер Сәрсенбаев, 20-ші номерде Ақжол Тыныштықбаев және 22-ші номерде Андрей Голубничий өнер көрсетті. Арнольд Кнауп керемет көп соққы жасады, бірақ өкінішке қарай оның бірде-бірі дәл ұшқан жоқ. Передача, но не вышла. И уже Ақтөбе переходит в атаку. Саджан, передача направо. Иманалин, наброс в угол и пустые ворота! Ақтөбе забивает и делает это. Седьмой номер ақтөбинской команды Асхат Кульбаев. С большим нетерпением, да. Ждали все поклонники этого мяча. Ну а мы ждем повтора Асхата Кульбаева. Как же он забил. Вышел из ворот Рауан Атантаев и Маналин. Какая же диагональная передача. Ну, этот гол целиком и полностью на совести голкипера атрауского коллектива. Рауан Атантаев пролетел мимо мяча. Ошибка при игре на выходе. Позволяет мячу уйти, поскольку будет вторая попытка. Сарбасов готов набежать, и он набегает. Такая, да, ну не то чтобы скидка под удар, да. Ну, что-то похожее. Катит просто не слегка, да, именно вводит мяч, и соперник делает уже забегание заранее. Сарбасов бьет, мяч попадает в игрока ақтөбинской команды. Карагулов, Карагулов! 2-0! Саджан! Пятый номер Ақтөбе. Аршат Саджан делает счет 2-0. И вот она, да. Бойцовская черта Карагулова. Казалось бы, мяч потерял, но нет, он там выцарапал, да, доборолся до конца. Еще раз смотрим с этого ракурса. Мяч корпусом, во-первых, укрыл. Здесь и игрок Атрау в моменте отбора ошибся, не поставил жестко ногу. Ну и в результате 2-0 Ақтөбе впереди. Болат Сарбасов, да, қосылған. Валерий Салимов тосқауылдың қай жерде тұру керектігін түсіндірді. Және сқырық шалынды. А, Витау екен. Витауын соқса! Есеп 3-0! Витауы бұл айып соқысын әдемі орындап, Тарчило командасын 3-0 есепмен алға шығарып отыр. Тамаша соққы. Қазір біз міндетті түрде бұл соққының қайталауын көреміз. Ал Витауы болса 31-ші матчын өткізуде 24-ші голын соғып отыр. Далтын тұрған жаққа қарай допты бағыттаған бразилиялық бағана күзетшісі. И поэтому 3-0 на табло. Манека. Не идет в обыгрыш. Пас назад. Эвертон. Пока что 4-4. И Эвертон забивает гол. Ақтөбе Атырау 3-1 становится. И, уважаемые телезрители,
3-0. Это еще не гарантия успеха. Это футзал. Поэтому сейчас можно оправдать вот эту радость от раусских болельщиков, да, и игроков, которые сейчас находятся на скамейке. 3-1. Это, так скажем, ну, луч света, да, замаячил перед атрауским коллективом. 3-1. В любом случае нужно еще забивать. И к тому же стараться не пропустить. Эвертон. Эвертон. Жомар Токаев. Орнына келсін келіп жайғасты. Жомар Токаев тағы да қақпаның маңына бара жатыр. Болат Сарбасов. Манека. 2-10. Манека. Жомар Токаев. Тағы да. Көзге түсіп отыр. Есеп айырмасын қысқартты осылайша. 2-3. Атырау командасының әлі де мүмкіндігі бар. Айтты қой. Жомар Токаевқа байқау керек, абайлап қарау керек деп сол. Токаев тағы да есепті. Есеп айырмасын қысқартып отыр. 2-3. Не белбеу кетеді Бирожаде. Тағы да қазір 5-ші ойыншыны кіргізеді. Ортада Асхат Көлбаев үлгере алмай қалды. Омен Эли Нилсен бірінші болып қарсыласты күтіп алатын болады. Эвертон ойып тұрып тамаша пас. Қайрат Иманалин қайтарды. Қайрат капитан кетті алға қарай. Пас! Және бұл Ақтөбенің жеңісі. 4-2. Део бұл шабуылға нүкте қойды. 4-2. Енді мұндай жағдайдан Атырау командасының есепті теңестіруі қиындайды. Жалпы сериядағы есепті Ақтөбе командасы теңестірді деп айта берсек те болатын шығар. Қайрат Иманалиннің керемет басы. Арғы бұрышта Деода дайын тұрды. Далтынның қақпасына допты тепті. Доп торда тулап жатты. 4-2. 30 секундтай уақыт қалып отыр. Витау! 5-2 болды. Енді бұл ойынның мәселесі шешілді деп толық айта берсек болатын шығар. Өйткені қалған 30 секундтың ішінде Атырау командасы есепті теңестіре алмайды. Уақыт та жетпей қалады. Жомарт Тоқаев ортадан. Қазір Далтын алға шығып кетті. Асхат Көлбаев қой. Аяғын қойып қалған және Витау бос қақпаға әдемі соққы жасап 5-ші болды соғып отыр. Ақтөбе командасының осылайша. Гол ма? Қазір біз бейне қайталауды көріп жатқанда. Иә, гол Манека көзге түскен екен. 5-3 демек. 5-3. Ғажайыпқа сенеміз бе? Эвертон өзі ойына алаңына өту керек. Асхат Көлбаев. Әне, жаңағы бір сәт. Сенезе ғой бұл Манеканың түққатысы жоқ. 12 секунд қалып отыр. Аут Ақтөбе командасының пайдасына. Ақтөбе командасының пайдасына. Біздің матчымызда өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.